Елордада қызылша ауруы белең алды. Ауа арқылы шығатын дерт балалар арасында өршіп тұр. Дәргерлер дабыл қағуда. Көпті шошытқан қызылша дертінің қауіптілігі неде? Толығырақ Ақбота Базарбай тарқатады. Астанада күн өткен сайын қызылша дертіне шалдыққандар сан артуда. Екі айдың ішінде қауіпті ауруды 111 адам жұқтырған, оның 34-і бала, көбі 1-7 жас аралығында. Қызылшаның алдын алу үшін екпалу керек дейді мамандар. Бірақ осы тұста көпшіліктің пікірі екіге бөлінеді. Это положено, как положено. Біз мысалы Союзде бәріміз алдық уақытында. Сейчас ничем не болеем, ни кор, ни сам оспа. Жанадан өмірге келіп жатқан баланы қинайды ғой, мен былайша айтқанда да. Мен қарсымын, үзілді келсі қарсымын негізі. Сенім жоқ оларға қазір. Потому что то инфекция кірсе, то еще что-нибудь. Өкінішке қарай ата-аналардың вакцинациядан бас тартуы баланың денсаулығына ғана емес, айналасындағы адамдарға да қауіп төндіреді дейді мамандар. Ауру көп жағдайда науқас адам жөтелгенде, түшкіргенде және сөйлегенде бөлінетін сілекей арқылы, ауа арқылы тез таралады. Қызылша бұл өте жұқпалы респираторлық вирустық инфекция, ауру қоздырғыш вирус. Қызылшамен тек екпе алмаған адам ауырады. Дерттің негізгі белгілері дене қызуының 38-40 градусқа дейін жоғарылауы, құрғақ жөтел, мұрын бітуі, түшкіру, бастың ауырсынуы, қабақтың ісінуі және көздің қызаруы, жұтқыншақтың ісінуі, денеде бөртпелердің пайда болуы. Айта кету керек, бөртпелер кезектесіп шығады және бірігіп кетуге бейім болады. Мұндай жағдайда дереу дәрігерді шақыртып қаралған жөн. Жұқпалы аурудан қатты зардап шегу қаупі бар. Мәселен, полиомиелитпен ауырған кезде паралич дамуы мүмкін. Қызылша соқырлық пен паненцефалит, яғни мидың зақымдануына келеді. Тіпті өлімге әкелуі ғажап емес. Ал паротит ер балаларды бедеу қылса, жүкті әйелдерде қызамық ұрықтың туа бітті деформациясына апарады. Мамандар жағдайға алаңдаулы. Қызылша ауру бұл вакцинамен басқарылатын ауруларға жататындықтан, әрине тіркелгендердің қазіргі науқастардың ішіндегі 70%-ға жуығы бұл егілмеген балалардың арасында тіркеліп отырғаны. Яғни бұл осы вакцинаның тиімділігін әрине көрсетіп отыр. Енді осы қалалардағы тіркелген жағдайлардың басым бөлігі 14 жасқа дейінгі балалар және егу жоспарлы егулерін дер кезінде алмаған. Бұдан бөлек бас қалада ковидке ұқсас энтеровирус өршіп барады. Ол лас бассейн, су қоймалары мен бұрқақтар арқылы тез тарайды дейді санитар мамандар. Сондай ақ көкөніс пен жеміс жидекті және өзге де тұрмыстық заттарды лас қолмен ұстау арқылы жұғуы мүмкін. Жыл басынан бері 800-ге жуық адам осындай сырқатпен емделген. Бір емханаға бір тәулікте іш өтіп дене қызуы көтерілген кемі 5 адам келеді. Ақбота Базарбай, Ернұр Қалелов, Астана Таймс.